салыңыздар, алдарыңызда кешіміздің жүргізушісі. Арнасында түнгі студия бағдарламасы шоуымызды не істейміз? Кетті! Құрметті түнгі студия бағдарламасының көрілмендері, сіздер ең күшті көрілмендісіздер. Рахмет! Тамаша, бүгін қандай тақырып бізде? Нұрлан Мырза, осы бала кезімізден бастап, кішкентай кезімізден ондай бағдарламаларды қатты көретінбіз. Жаңағы Discovery сияқты бар ғой, шетелдегі... Саяхатқа байланысты, иә? Иә, саяхатқа байланысты бағдарламаларды өте қатты көретін. Біздің кезімізде клуб путешественник деген болған, жалғыз бағдарлама. Соны күте отыратын тұрмыз, қай жерге барады екен биыл деп. Иә, қазір енді... Сондай бағдарламалардың рейтингте жоғары болады, иә? Иә. Өйткені адам өзі бармаған, аяғы баспаған жерлерді көру, ол өте қызық. Көңіл күй болмаған кезде, кейде үйде отырған кезде, бір мемлекет таңдай сала, мысалы Филиппин деймін де, со Филиппинді қандай видео түсет алдыма, ол кісі блогер ма, білмейін, танымаймын. Соны көре отырам. Бұрын, мысалы біз оның жайғана ақшамыз болмағаннан кейін, немесе жағдай болмағаннан кейін, шығалмағаннан кейін отырып қарайтын біз сондай бағдарламаларды. Ал қазір құдайға шүкір ақша тауып бастағаннан кейін, ондай бағдарламаларды сонда да көреді екенсің, себебі сол елге бара жатқан кезде ол елге қай жерге бару керек, қандай достопримечательностьтары бар, қандай ерекше жерлері бар, соны біліп алу үшін көресің қазір. Жақында қай елге бармақшысың, және ол жайлы не білесің? Соны ойластырдым, Нұрекеңнен сұрайын деген, Нұрламызда өте көп елді аралыған кісі. Қай жер күшті? Қанша елге бармыз? Қанша ел? Енді 40 елге барған шығармын? 40 елге. Мә! Бірақ оны енді сағау керек, мүмкін 37, мүмкін 42, 40-қа жақындап қалды. Қай жер қатты ұнады сізге? Маған қатты ұнады, шетелден ба? Енді қатты әсер берген ол әрине... Жақсы демалып келдім деген. Сингапур. Сосын Сингапур, Америка құрама штаттар ең бірінші рет барған кезде Лос-Анджелес шынымен де бір ерекше бір қарсы алды, әсер берді. Өйткені жаңа Голливуд, жаңағы жұлдыздар аллеясын көріп, өзің өнерде жүргеннен кейін жақсы әсер берді. Лос-Анджелес, Сингапур, сосын үшінші мемлекет... Үшінші қала, кімді айта аламыз? Лондон шар. Лондон. Айтпақшы, ең бірінші жалпы шетелге шығуым, сол Лондон болды. Оның айт берейін ба? Қонақтар шақырасын. Жалпы мен досым Лондонда оқып жатқан, осы атанам мен қол тимейді жұмыста, мен дипломны алуыма жаңаға бар алмай атыр дейді. Сен менімен бірге барасын ба дейді. Мен қайда дедім мен? Ойлан ба, Астана ма, бір жерде диплом алатын. Жоқ, Лондонда дейді. Лондон қайда, мен қайда деген сияқты. Ол 2001 ма, 3 ба, сонда кез. Бүгізде енді Лондон өте алыс болған маған. Сөйтіп, үйтіп-үйтіп мені ол алып кетті, досым. Сөйтіп, Лондонға барғамыз. Градуэйшн дейме, не деді? Иә-иә. Диплом алып атқан сәтке бардым, досымды қолдап. Алғашқы шетелге баруым. Әрине, алғашқы рет барғаннан кейін, ол есте қалады Лондон. Ол да досым дайындалған ғой, мені жаңа метромен алып барып, басын дейін кейін бұлай, қарама-қарама енді қара деген кезде алдында жаңа Биг Бен сағаты бар ғой Лондон. Сол қатты әсер етті, өзімі тарихшы болғаннан кейін жаңа Лондонға да бір ден бар, қызығушылығым, өйткені әлемге біраз бергені бар тарихта. Тамаша, Нұрлан Мырза, бір сұрақ қойыншы? Қандай сұрақ? Осы жаңасы жұлдыздар аллеясы туралы айтып қалдыңыз ғой. Мен шынымды айтсам, бұған дейін білмеген екем, біздің Нұрлан Мырзаның есімі Голливудтағы жұлдыздар аллеясында тұр екен. Жоқ. Ол жалпы біз алдыңғы жылы мобилографиядан үлкен сайыс жасағанбыз. Жастарға жалпы осындай бір мотивация болсын деп, өзім Лос-Анджелеске барып, Нью-Йорк фильм академиясына ректормен кездесіп, осында 20 бала ауылдан шыққан осы Нью-Йорк фильм академиясында оқытайықшы деп, сөзі ректор
осы идеяны қолдап Америкадағы. Жарайды, балдарды алып кел деген сияқты. Біз осы жерде үлкен сайыс жасадық. О, балдар со жаққа барды, кеше ғана жақсы оқып келді. Жігіттерге сәттілік тілеймін. 20 қазақтың жаңағы жігіт қыздары Нью-Йорк фильм академиясында не алып келді? Білім алып келді. Тәжірибе алып келді. Тәжірибе алып келді. Сол Голливудтың киностудиясында бірінші түсірді деген сияқты. Жігіттерге сәттілік тілеймін. Сол жігіттер әзіл ретінде жалпы ол жерде андай туристерге өзі жазып қояды екен. Ақшасын төлейсің, бір 20 доллар ма сөйтсе, атын жазып қояды да фото түсіресің. Сіз олар әзіл ретінде, вайн ретінде маған бір енді бір сәлемдемелері ғой енді. Нұрлан аға, сіздің атыңыз жазылып тұр деген сияқты. Бұл әрине жалпы өзім емес, осы қазақстандық актерлар, режиссерлар болашақта сол аллеяда аты жазылсын. Салтан, сіз сұрамайтын нәрсені сұрайды. Мен сен қолдым. Тамаша, бүгінгі қонақтарымызды ортаға шақырайық. Қошеметтеріңіз Жібек жол арнасында жаңа жоба басталды. Орел и Решка, Қазақтар жобасының жүргізушілері Құралай Анарбекова, Ғани Әжікенов. Қошеметтеріңіз. Shite azoya wapapana shite amo watsana shite aboni na shite Ғани Әжікенов, түнгі студия бағдарламасының қонақтары, қошеметтеріңіз, көрлетіңіздер. Ой, рахмет. Ал, құрметті қонақтар, қалайсыздар, көңіл күй қалай? Менде тамаша. Ғани да? Жақсы. Неге сізде тамаша, Ғани да жақсы? Мен арман ғой кезінде болған. Қазірдің қасында отырым. Арман түнгі студияда болу. Сонда сізде тамаша болу керек қой, көңіл күй. Менде тамаша жақсы ма жақсыдан? Тамаша күштірек қой жақсы. Тамаша, өспен деген сен. Тамаша, қош келдіңіздер. Рахмет. Жалпы енді бұл арман деп жатсын, е? Жалпы түнгі студияға келу. Сен мұнай қарап отырш? Бір шет келіп отырсын ғой енді. Жалпы Құралай біздің студияда... Үйге кіргендей болды ғой, е? Бес рет болған Құралай. Бес рет арман орындалған. Бес рет, да, супер. Өзіңіздің адамдарымыз. Маған да бұйырсын. Бұйырсын, бұйырсын. Сенде ай сайын сені осы жерде күтетін болайық. Ай сайын шығатындай тақырыптарың көп болсын. Әумин, рахмет. Тамаша, қош келдің. Көңіл күй қалай енді? Бір кішігірім уайым бар ма? Енді кішкене болды, бірақ сізбен жаңа алдында сөйлескеннен кейін кішкене қобалжу кетті. Алдында сөйлескенімізді айтпаймыз, мен көргенде құл сені. Жалпы енді Ғани уайым деп жатыр екеніне бірінші рет келіп отырмын. Қалай сен бесінші рет, қателеспесем 12-ші рет па? Мен санамайтын да болып. Қош келдіңіздер. Енді бүгінгі тақырып біз айтып жатырмыз. Жаңа шет ел. Бұрын бағдарлама телевидение көп көретін кезде, осы клуб путешественникте жалпы әлемді көрсететін бағдарламалар рейтинг жоғары болады. Өздеріңіз бұрын көретін бе едіңіздер осы Орел и Решканың алдында? Иә. Қандай бағдарлама көретін? Сол Орел и Решканы көрдім. Жалпы Орел и Решка соңғы кездерде осы ТМД елдерінде ең number one десек те болады. Сондай бір саяхатқа шығатын бағдарламаның бірі болды, иә? Иә. Өздеріңізге қалай ұсыныс түсті? Бұл енді Орел и Решка, қателеспесем, Украинаның франшизасы, украиналықтармен бірге жасаған алғашқы жұмыстардың бірі осы Жібек жолында. Шын жүректен құттықтаймын. Қалай болды? Бұл франшиза емес. Франшиза емес. Бұл копия емес. Барлықтарыңыз біліңіздер, өйткені бұл оригинал. Сол Орел и Решка біздің осы 10 жыл бойы көріп жүрген бағдарламамыз. Ол, өздеріңіз білесіздер, оған дейін Мәскеумен жұмыс жасады, ресейліктермен жұмыс жасады. Осы жолы біздің қазақтарға, қазақтарды жүргізуші ретінде алып, және де көрсетілу, как первое право показа, Жібек жолы телеканалына берілді. Тамаша, бұл басқаша. Яғни, түсіндің Құралай, бұл жалпы Жібек жолына берілген ғана емес, жоба франшиза емес, Орел и Решканың келесі бөлімі қазақтар жүргізеді. Иә, өйткені барлық ұжым, түсірілім ұжымы
10 жыл бойы осы Орел Решкада жұмыс жасап келатырған мамандар, және де біз сол мамандармен жұмыс жасаған кезде сұрап отырмыз да, ана ведущимен қалай жұмыс жасадыңыздар, мына ведущий қалай деп, енді бәріміз білеміз ғой, жаңағы танымал ведущийларды, Регина Тодоренко деген сияқты, олар жайлы айтқан кезде, жаңағы сол бір өзің қатысыңды білген кезде ойлайсың, қандай деңгейде сол бізге мүмкіндік болғаны. Өте күшті, құттықтаймыз сіздерді. Әрине, өте танымал бағдарлама ғой. Yeah. Сіздер үшін жүректен құттықтаймын. Yeah. Өзіңіз кастинг болды ма, қалай басталды? Қалай қабылдады? Иә, yeah, қанша адамнан іріктеп алды? Мен жылып айтқым келіп отыр дей ма? Қыздың жолы жіңішке де бекерден айтылмаған ғой, ер баладан кейін мен сөйлейін. Маған жай бұйрық болды. Сол ала беремесе форшканы береді дейді ғой. Мен негізі өз запускім жасайын деп жатқанмын. Оған дайындалып, оқуыма барып келіп, оның алдында как раз Европаға барып келдім, қайтып келдім сабағым үшін. Сосын Европада оқыды ма сонда? Иә, сол жақта бір тренингке барғам. Венада, Австрияда. Сосын қайтып келдім, маған өте ұнады ана жақта. Оқуды былай стечение оқып қалды да, и звондайды. Мен менеджерім звондайды. Менеджер телефонымды бермейді, оған айтады, сен жынысың ба, типа, біз ана іздеп отырмыз, ведущий қылдырымыз келеді. Ол жоқ, айтыңыз қандай деп, анау. Не жұмыс? Иә, не жұмыс. Сосын маған сен звондадың, иә? Иә, мен звондадым. Құралай звондайды, сені қарастырыватыр Орел Решкаға, қалай қарайсың деп. Мен көрі, ну, как бы жақсы, бірақ өзім тірлігім бар, өйткені в моменте жарты жыл дайындаған оқуымды бастату, иә, жоспарымды. Сосын психологыма звондадым. Жоқ, самый ключевой момент. Мен психологыма звондадым, сұрадым, мен айттым, мен қазір мынандай. Аня риза отырмын, өзінің менеджері бар, психологы бар. Дәрігері бар. Жоқ, дәрігері бар, стилист бар. Мен звондадым, сұрадым, мен айттым, маған осында ұсыныс берді. Қалай, не істейін? Негізі, арман ғой ол да, кішкентай кезде ойлап жүретін. Үлкен жоба ғой. Иә, ана жақта болсам, былай ойымды жібергем жай, болам ба деп. Сосын, жүрсің ба, қалай сен азиат анан жүргізуші боласың, олардың өзі жай ойлап. Сосын кеп тұр, мен айттым, енді арман ғой, онда қалай қарайсың, мен анда барсам, оларды енді ішін соны қаласа, бар, ойладым, енді қазір уақыт өтеді, сосын андай қазіргі жас кезінде болмаймын ғой, ақша табылады, сосын бұйырғаны кетпейді деп. Кеттім риза болып. Жоқ, психолог не деді? Психолог айтты, сен арман. Мен айтып жіберейін. Сіз ғой психолог. Мен звондаймын ғой бұған. Енді серьезно дауыспен звондап тұрмын ғой, енді қатты ол кезде сөйлеспейміз. Мен айтамын да, ғани осындай ұсыныс, егер сен осы ұсыныстан бас тартсаң, сен ақмақсың деп, осы прямой. А, иә, иә, осы, иә, иә, айтты. Сен типа жынысың ба дейді маған. Сосын ол айтады, қазір мен ойланайыншы, мен психологыммен хабарласайын, сосын қайтадан звондайын дейді ғой. Сосын мен айтамын, сен ойнап айтып тұрсың ба, қазір прикалываешься надо мной деп қоямын ғой. Айтады, жоқ, серьезно деп. Сосын мен күлемін де, звондаймын да, жаңағы басшылығына айтамын да, ол қазір психологымен сөйлесіп алсын деп, олар күлер, әліге дейін жындығы ма осыған. Қазір енді психологқа бармайды, нормально. Сонымен психолог не деді? Психолог егер де өзіңе қалай деді? Иә, психолог айтты, сен практика жасадық, көзіңді жұм деді. Көзім жұм деді. Көзім жұм деді, иә. Жоқ, мен де өзім негізі практикующий анаймын. 30 шақты тренинг өткем, сосын 100-ден асам психология туралы кітап оқығам. Сонда менде ол маңызды ғой, өз состояниен кіші. Әйелім жоқ қой әлі. Сізде әйеліңіз бар. Сізде құтты болсын, сіз үйлендіңіз ғой қазір. Енді біреумен әңгімелесу керек қой. А достар, енді әр доста өз әйелі болады. Менде әйел жоқ. Сондықтан психологқа бәрі ішімдегі айтқанын айтамын. Күштігін жалпы жаңадан жоба түсіп жатса, психологқа хабарласып, өзім бөлісесің, иә? Иә. Мен де ойлап отырмын, қазақша бесін жалғастырайын ба, сол психологқа звондаймын. Орел Решканы маған ұсынған кезде, мен ойлағанмын, енді это нереально деп. Как так, Орел Решка? Мен всегда мечтаю, да, армандаймын, әр уақытта сол арманыма жетуге тырысамын, бірақ та сол армандардың ішінде Орел Решка ол бір қол жетпейтін арман сияқты болып көрінді. Күнде осы 5 жылдан астам дейікші, да, мен өзім жалғыздырам ғой, кішке жақын свет қосып жатпас үшін телевизорге Орел Решканы қойып қоятын едім. Өйткені кейбір басқа бағдарламаны қойсаң, түн ішінде шошып ояну мүмкінсіз, да, басқа бір нәрселер шығып кетуі мүмкін деген сияқты, иә, түнгі студия сияқты передачалар, непонятно деп қоясың. Дәулеттің даусынан ба әсіресе? Шучу. Рахмет, ғани қаласын. Сол Орел Решканы 5 жыл бойы сөйтіп, одан да көп уақыт қарайтын едім.
күн түнімен таң атқанша бір программасы бітеді, екінші басталады. Кішкентай кезіңізде? Қалай кішкентай кезде? Бес жыл. Бес жыл аралығында деймін да, соңғы уақытта. Бес жыл бұрын. Арел Ережка 10 жыл. Бес жыл бұрын. Бұл кезде кішкентай ма? 18 жыл. Бұнда 12 жасыңыздан бері көресі. Сол қарайтын едім, мен айтам да, бекерден бекер қоймаған екен. Все-таки түнде ана оянған кезде, видимо, визуализировать дейтін болған шығар, ана ведущийлардың орнында. Сол, мен отказалась. Жоқ, бармайым дедім. Ойбай, неге? Өткені ол спискіде сізда болған, сіз басқа қыздарда болған. Мен ойладым, енді ана басқа ведущийлардың қылықтарын қараған кезде олар импровизировать істеді. Тілдері бай, сөйлегенде де күшті, икемдері әдемі. Ойладым, мен өте жасай алмайтын шығар, мен өзі шамалы тұйықтау адамым ғой деп. Оказывается, опытпен икемді келеді екен. Бірінші, екінші программа Ғани екеуміз таяқтай бүйтіп деп жүрдік та, сөйтіп бізді сындырды ғой. Біз келгенше дейін ғой. Командаға түсіндіресіздер. Қалай сындырады? Тілімізден бастап. Ана ішкі дүниесі кәдімгідей швейцарский механизм сияқты. Бәрі уақытымен, сендер былай істейсің, басында түсінбейсің, неге мен мынандай болу керек, мен кішкене енді андай болғым келмейді деп, сен түсініш керек, тыңдашы жай деп. Сосын 7-ші ма 8-ші выпускында түсіне бастайсың. Бағдарлама бітіп жатқан кезде, иә? Жоқ. Ортасында. Бағдарлама бітті, болды, сіздермен жұмыс. Жоқ, біз түсіндік. Нұрлан, біз түсіндіргіміз, айтқым келіп отырғаны, өйткені біз деген қатты эмоция емеспіз ғой. Например, мына гүлді. Мә, қандай. Я заходын көрсетеді, міне. Смотрите, а какой запах деп. Солай айту керек. А біз болса, рахмет. Дейімізде қоямыз ғой, біз енді қазақ қыздары шамалы сыпайымыз, өзіміздің эмоциямызды көрсетуге тырысамыз. Оказывается, надо вот так, вау! Себебі камераның арғы шетіндегіні халық түсіну керек, сол үшін. Олар айтады, міне сен стақанды алдың, стақанды айт, басында иіске, иісін айт, сосын иісін айттын, жеп көр, ең дәмін айт дейді, дәмін қай затқа құсайды. Стақан, дәмін қалай айтасыз, фарфор ғой. Бірақ сен қара дейді. Мен ол бағдарламада жыладым, күлдім. Жылаған кезде ішімді күйіп жылайсың да, кейбір кезде істей алмайсың да. Жоқ, мен сонда да істеймін, мен келдім мына программаға деп. Ана бір жерге бардық, жердің астында бассейн бар екен. Сол қай жерге бардыңыздар? Қай елде болды? Канкун. Канкунда. Синоте деген жер бар. Мексика. Мексикада болған адамдар Мексикада айтпайды. Канкун. Түсіндіру үшін. Мен де бұрында білген жоқ. Канкун деген не? Канкун. Жалпы ана кастинг туралы айтып кеттіңдер ғой. Бізде списокте болдық қой. Бізде Жібек жолдасы істейміз. Бізде списокте болдық. Бірақ мені алып тастады. Өйткені менде психолог жоқ екен. Бүгін түнгі студияға шақырған кезде психологпен ақылдасқан жоқсың? Жоға. Түнгі студия отырғанымыз, өйткені біз бір командамыз ғой. Нұрлан, оказывается, шынымен де бұл бағдарламада бірінші уақытта психолог керек екен. Өйткені бірінші біз Катон Қарағайда түсірдік қой бірінші күні. Ауа райы болмай қалды, салқын болып кетті. Енді басы ащы болса, арты тәтті болады дейді ғой, сондай болды. Басы өте ащы болды мен үшін. Мен үшін ең қиындықтың бәрін осы программада мен көрдім деп айтсам. Жалпы бұл бүкіл әлемді көрсететін ұжым ғой жалпы Арел Ережке. Ол енді Катон Қарағайға барды, оларға ұнады ма жалпы біздің Қазақстан? Катон Қарағайға бардық, енді природасына жаңағы біздің түсірілім ұжымы деген таң қалғанда. Мексикада кешір. Енді біздің ауа райына ешқандай ауа райы жетпейді. Олар тұрды айтады, мә, біздің бетіміз деген қандай күшті болып кетті деп. Таптаза ауа. Жасарып, әдем болып. Бірақ та екінші күні съемка басталатын күні қармен салқын болып кетті. Қай күндер түсіріңіздер? Қараша айында түсіре бастадық. Барған кезде қатты салқындап кетті сол облыс ауданы. Біз, мен еші өзімше әдем болып келгенмін ғой, ойлаған мен де золотая карта түссе, енді әдем болып бірінші бағдарлама ғой деп. Сөйтіп, каблукпен жаңағы атпен біз тауға шығып, жаңағы Милуха деген әдемі жерді көрсету керек біз. Сөйтіп, 2 сағат атқа мініп алып, жаңағы джинсымен, енді мен рюкзакпен болдым ғой. Сөйтіп, көтеріліп келатамыз, күн салқындай бастайды, үсе бастаймын, енді ойлаймын, енді бірінші программа, нельзя сдаваться, надо держаться деп. Сөйтіп, 2 сағаттан кейін бұршақ жауады. Қар жауады, сөйтіп, ән жердегі пиджагымды шешем да, бетіп сығам,
қайтадан кем ғой. Да, туфли тастап, жаңағы бір малшының етігін киіп алып, сөйтіп шықтық. Я, ол өтірік емес. Оның бәрі көрсеткен ғой. Ол бәрі көрсеткен, мен қатты көрсеткен ғой, жаңа. Сосын одан түсіп 2 сағат түстік қой жақтан. Ойладым, мен ауырып қалмасам екен. Қазір ол программа. Я, я, тонды, тонды. Сосын одан кейін деймін. 4-5 сағат жүрдіңдер, ясыңдар. Я, 4-5 сағат жүрдім. Сосын одан кейін, я, біз жаңа енді хостелда тұрамыз ғой. Оның ішіндегі суықтығы даланың суықтығынан мықты. Енді жылап, ойлаймын, несі мен бұған келістім. Күшті өмір сүрдім ғой осы уақытқа дейін. Маған еше алып мына программаға неге келдім деп мен жылап. Мен сразу өз версиямды айтайын, ана тоңып жүрсем, мен вертолетпен ұшып жүрмін, қатон қарғайдың үстінде. Шын-шын, вертолетпен ұшып жүрмін. Сосын бағдарламаның несі бойынша, концепция бойынша мен баймын, иә. Бай деген сөз негізі жақсы. Бай карточкан не істейсің, соны істейсің. Вертолетпен ұшып жүрмін, мына астында салқында суықта тоңып, сосын бір жерде көрісіп қалдық, иә біз. Мен қараймын, мынау кәдімгі аяп кетті. Страшно. Ой, кескін жоқ қылып тастайшы уже. Еще бірінші түсірілім ғой, сразу ма қадап тастайды, ну чтоб жизнь сказка не казалась. Жаман. Сонда да джентльмен болып давай ауысайық деп айтқан жоқсыз ба? Жоқ, болмайды ғой. Жоқ, бағдарламаның несі? Сізден мында ауыса алмай қаласыз ғой. Нұрлан аға, сізден джентльменсіз ғой, мен анда отырайын деп айта алмайсыз ғой. Жоқ, бізде басқаша ғой ситуация, ешкім тауға шығып жатқан жоқ қой. Бізде жаңағы бай картаны ауыстырмайды. Бірақ та осы қиыншылықтардан кейін басқа қалалар шемішке шақтым ғой. Иә, әр қала опытты жинайсың, кәдімгі кіресің, болды түсінесің. Түркістанда жылы болды, иә? Ыстық болды, иә, Түркістанда. Жоқ, қатон қарағайды аяқтайық. Қатон қарағай. Әр адамға қатон қарағай бару керек. Қай жақта? Сіздерге жылы кезде бару керек. Қатон қарағай бару керек. Қатон қарағайды көру керек. Әр қазақстандықтарға емес. Малшының етігі не болды? Малшының етігін 2 күн бойы шешпей кидім сосын. Жаңа малшыға айтып кеттім десеңші. Сатып алған жоқпын, берді. Содан кейін бір таксист мені, такси тоқтатқан кісі мені көріп, ана аяп, несінде багаж дегенде жатқан бушлатын беріп кетті. Сонда мен съемочныйдағы енді оператор, қасымдағы режиссер, мен айтамын, ауырып қалмасам екен, тек самое главное, тұма болып қалмасам екен деп. Жоқ, оказывается, стрессово устойчивый екенбіз деп. Біз сол малшын таптық. Әйелі ұрсықты ғой. Жүр сөйтіп бушлағын таратып. Әйелі ұрсақ ғой, мен кімнен шықты ма? Аяқ бейінмен. Жалпы енді Орел и Решка басталғалы бірден сол барлық бағдарлама түсіріп тастадыңыздар ғой, иә? Қанша бағдарлама? Жоқ. Әлі түсіріп жатырмыз. Бір ай кетесің, бір ай мұнда, бір ай анда. Қандай мемлекеттер болды? Индия, Мексика. Индия, Эмираты, Таиланд, Камбоджа, Бали, Мексика, Таиланд, Бразилия. Бразилия болып тұрсыздар ғой? Иә, иә. Қайда та Доминикана. Доминикана. Мынан да елдерге барып, қанша уақытта психологқа звондамай ақ келісіп болады ғой. Жарты жыл бойы тамақ береді. Жоқ, менде ответственность болды ғой. Мен звондадым ғой, сосын ученіктарыма звондадым. 8 ученигім тұрды. Мен айттым, мен мынандай міне жағдай, тоқтатайық ананы. Жерге қонамай жатырмын. Мен сосын қалдырдым. Сондағысы жарты жыл бітті, Орел и Решкаға кірдім, бұйырғаны деп анан тоқтаттым. Тамаша, жалпы ананы білмеймін неге. Ананы тоқтатқан Орел и Решка қанша төледі? Шүкір, жақсы төлейді. Жоқ, айтуға болмайды. Контракт бойынша айтуға. Сізде қандай контракт? Айтуға бола ма? Менде маған болады. Маған болады, айта беріңіз. Смотрите, да, енді нақты сомасын білмеймін енді қанша екен. Бірақ та мен айттым, маған гонорар бермей ақ қойыңыздар, маған самолетімді төлеп отырсаңыздар бизнес класспен деп. Сол енді санаңыз, енді біз қаншама елде болдық, олардың білесіздер, бір ұшқан елімізден екінші елге 15 сағат билет аз тұрмайды, сондықтан да гадайте сколько. А сіз бүйтіп айтамын? Комментарияда жазып кеттіңіздер, қанша елде болдық. Мен бірінші коммент жазайын, 10 миллион теңге шар, 10 мемлекетке барса 1 миллион теңгеден шар бизнес класс. Сіз бұлай айта алмадыңыз ба? Сіздер маған и бизнес класс алып бересіздер, и еще гонорар төлейсіздер деп. Жоқ, негізі құралай. Нет, вообще хорошая идея. Хорошо, что сен алған жоқ дейді ғой. Қалай айтады, привилегированный адам болды негізі. Сен экономияшың, иә? Мен, иә, қалай, не шығар. Бірақ гонорар алдың.
Конечно. Ешқандай реніш жоқ, керемет. Жүре беремін, жүре беремін. Жай, құралай. Мен құралайдың арқасында кішкене өзім, қалай өзімді... Адам болды. Подача. Қандай подача болу керек, көп нәрсе. Қалай бояну керек. Мен, кстати, боянбайтын болдым бұл программаларыға. Құралай, құралай мұқты. Андай, арқасын зөсті ап, фук кетіп. Енді керемет. Тамаша, енді осы шетелге шықтыңыздар, қай мемлекетте ерекше айтыласыздар? Бір жер қорқынышты болдым. Мысалы, ешқашанда мен өзіме айтқамын, парашютпен ешқашанда секірмеймін. Сөйтіп, командаға да айтқамын, мен райдерімді жазып қойыңыздар, мен парашютпен секірмеймін деп. Я дейді, сөйтіп, ұмытып кетті, сөйтіп, Барселонада жүрсек, камерамен түсіріп отыр да. Құралай, сейчас біз екінші локацияға барамыз, дейді, мен қандай локация? Сейчас увидишь, дейді. Сюрприз деп, сонда әңгімелі. А ты сейчас будешь с парашютом прыгать, дейді, о? Сосын? Я так, у мен ішімде прям все, прям мне так плохо стало. Я говорю, нет, мен секірмейм. И у меня эмоций нет, потому что қорқып кеттім, да, я представила. А вдруг анжеде парашют ашыл май қалады, да? Я, кино не болады. А брат или брак тыгым шығарады, мен сияқты. Парашют ашыл май қалса неприятно, ғой. Ромасы, сіз секір көрінсе парашюттан? Жүш, мен парашют машынан бейт құлақсан, ама... Неприятный сеп, нет, кем я алда стал агаштан гулагам, архамен сидит за браж, откам. Я парашют жабул ганджок, сосун хай мемлекет кшты болт тен сурага айтал ганджок айда. Енді парашюттан секер. Енді гани сулесин, брахта мен уизме айт кетин, маган Индия надо, брахта мен им. Индия надо ма сага? Ван хатта надо. А вообще на ганджок Индия, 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 он на ганджок маган. Индия надо ма Индия? Бахтарда ма да курит. Жо Индия мен уизм цургуни, уизм кинолар мунай дуа маган. А синдер уизм айт. Индия да мен. Индия, мен ма на ганджок Индия, мен цургуни. Адамдар деген неге Индияға барып, кәдімдей бір анда... Вот соны айтып кетейін енді мен. Сен психолог емес, мен сияқты болдың ғой, психологпен айналсатын деймін. Мен үшін адамдардың көздері, адамдардың бір-біріне деген қатынасы. Вот анжерде деген бе-бе-бе-бе. Вообще анжерде құлағыңға жарылып кетесіз дайды ғана сигналдан. Мен ашып кетеді, да? Мен ашып кетеді. Зато адамдар спокойно ана машиналар араларына трафикті бейді өтіп кетеді ше машиналар. Светофор жоқ қой? Вообще. Сосын адамдар бейтінген жүзіңе ашық көзбен қарайды, күліп қарайды. 90% ма, 80% вегетарианцтер олар. Я Индияда адамдар. Маған ішкі дүниелер ұнады. Қаншама адам болса да, олар өздерінің ішіндегі, айтады ол, өзінің дүниесін сақтап қалған таза дүниесін, сол жағы ұнады. Қай жерге мен трущобтарға да бар, өте нашар жерлерге да бардым. Ол жақта уже антуражды көрмейсің, адамдардың ана аурасы, отношениесі. Мен бәріне примермен айтам да, бір 15-20 квадраттық сондай будка. Ішіне кіріп келсек, іші тап таза. Бірақ та ішінде 14 адам бірге тұрып жатыр. Мамасы, папасы, баласы, немересі там. Сериалдағыдай. Бұл көз семьясы, сөйтіп кіріп келсем. 14 адам ішінде психолог бар ма жаңа? Жоқ екен, ішінде кішкентай сәби бар екен. Бір айдай бұрын туған, мүмкін 10 күндер шығарына кішкентай мынандай. Қолыма бере салтан, баланы мен шошып кеттім маған. Мен программаға келген адамнан баланы қалай алып кетемін деп. Оказывается, олар специально береді екен. Оказывается, басқа шетелден ақ адам келсе, деп ақ адам деп. На трущобадан кетті. Сен айтып атқан кезде сол жаққа қарайды қарасын. Нұржан Керменбаев барса оған бермейді, ә? Нұржан, Нұржан кешім сұрайым, әзім. Нұржанды кешінде сол жаққа ақ адамын ұстап көрелі. Жұғысы болсын деп. Нұржан, сіздің инстаграмыңызды көп көретін болып, Нұржан. Иә, сосын әңгімесіз. Ғаниға сөз берекен, бір шет кетті тұр, мені так по привычке. Мен жұлып алып кете берем, да, сөзін кешерсіздер. Жо, ала берсін. Қай елде саған бала ұстады? Не? Кезек-кезек сөйлесе, сонымен Индиян бітіріп алайық. Ғани, саған неге ұнамады Индия? Ең қарасаңызшы, біз деген оның алдында Дубайда болдық. Дубайдан кейін. Дубайдан кейін қиын, иә? Дубайдан кейін Мумбайға келесің. Контраст. Мен өзім түсінбей қалдым, неге состоянием кәдімде напряжение. Оянасың, түнде ұйықтайсың. Түнде ұйықтайсың. Ойбай дедің ба? Түнде ұйықтайсың, кәрі ол туралы айтуға. Айта бір, түнде ұйықтайсың. Бәрін ұйықтаймыз.
Юхтар алдында бірінсе болды ма? Мен саған бейті ойлаймын. Артық сады айтпатсаң. Юхтайсын. Ая қызарып көткен жарым. Жарты жылда. Сөйлеме, сөйлеме. Ана шум, қазықшасы қалай еді, шум. Шу шығып адыр, я. Ұлғыда шу, ұлғыда шу, ұлғыда шу. Ана жақта жүресің, мына жерде адам жатыр жолдың бойында, адам көп, машинар сигнал, ұлғи. Сосын түнде ұйықтайсың, сосын? Сөз жерге бір шып кетсек. Ұйықтаған кезде, ұйықтай алмайсың. Напряжен, таңертең дұрыс, мен түсінбедім, неге? Психолог тұрғысын алмайды. Қанша күн бойы болдым. Ішімде кәдімгідей андай бір уайым. Иә, уайым. Қорқыныш. Иә, иә. Қалып кететін сияқтысың ба? Сосын оянып кетсем, қандай кішкентай баламен отыр. Соның артында не деп қоямын деп тұр. Иә. Иә. Сен ұйықтамасың төбеңде, не деп қоямын? Иә, иә. Сосын Дубай. Мумбай, иә, Дубай, Мумбай, разницасы Дубай бай, андай әдемі бай қала ғой, передовой, якобы, бірақ несуразный город мен ойым бойынша. Дубай деген салып тастаған, жолды салып тастаған, мына камера. А, ештеңе ұнамайды екен, иә? Қазір болды, ушіде айтамын, қазір айтамын. Дубайдан кейін біз Мумбайға бардық. Мумбайдан кейін Бангкокқа барған кезде махаббат. Бангкокта болдыңыз ғой сіз. Сіздің рилстарыңызды көрдім мен. Бангкок деген махаббат. Бәрі адам, бәрі адамға жасалынған, дені дұрыс мегаполис. Жолдары таза, машиналары әдемі, тонировка. Ешкім балаларын бермейді. Иә, ешкім балаларын бермейді. Маған ұнамады ғой. Сан Бангкокның. Мен Бангкокта мен ана скорпионды жедім. Онымен қоса да маған ұнады ғой. Скорпион жедім, кім тағы да? Скалопендрін жедім. Скалопендр деген затты білесіздер ма? Скалопендр. Әрине. Бірінші рет көрдім. Скалопендр деген. Скалопендра деген. Скалопендра жедің ба? Қызылопта скалопендра жедің ба? Скалопендра деген не? Кәдімгі мынандай өзі жылан сияқты аяқтары бар. Көп многоножка, сороконожка. Сондай жедім. Сонымен бірге, сонын жеп, маған кәдімгі Бангкок жүрегіме шықты. Мен өзім болашақта бір ай со жақта анда-санда Бангкокта кішкене тұрады. Барам деп шештің, иә? Иә, иә. Тамаша. Құрлай, неге ұнамады Бангкок? Пробкасы мықты болды. Пробка? Пробкасы көп болды. Пробкадан қорқасың ба? Маған енді программа составить деді ғой, барлық қалалар тамаша болды, өздерінің нелері болды, маған күшті массаж жасап берді, конечно, это. Одан да күшті қалалар болды да, одан да эмоцияға толы, сондықтан да енді бәрін салыстырғанда ғана. Жөмен түсінеме, Бангкокта боламын ғой, айтып едім Бангкокта. Просто мен работаю. Дәулет, сен Бангкокта болдың ба? Саған айтып отыр. Айтпыш Бангкок, Дәулет. Мұнда айтсаш, мұнда айтсаш. Мен рабочий сторона, мне ақ емес, мына жақта сұрыпта, мына жаққа қара сөйлеген қайла маған. Сабырда келіңіз. Мұнда келіңіз. Райдерге жазы көр, кімнің рабочий стороны ұстайды. Бұл рабочий стороның әдемі екен ғой, арада қолы отша жүрсіз. Ой, ужас. Бүйт шалып тұрай. Бүйт қой екен ба? Сол, не айтып отыр едік енді? Сонымен? Бангкок, Алматы, пробка. Олар деген пробканы былай айтады екен. Бізде пробка басын. Олай қай жерде отырған ұмытып қалды. Кәттің студиядамыз. Мына жақта пробка болады, жүргізушілер. Сұрақтардың пробкасы болады. Анда Бангкокта пробка болған соң, олар деген кешке қарай машинасына тамақ алады, әдемілеп отырады. Болды пробка тоқтайды, жүрмейді. Жүрмейді. Болды тұрамыз дейді. Пробка обычно жүрмейді. Олар деген бізде осы сезонда ерекшелігі. Әр қалада сендер беделді қазақпен кездесесің. А, күшті екен. Бангкокта кіммен кездестіңіздер? Мен кездестім, сен кездескен жоқсың. Оны біздің бағдарламада көресіздер. Енді мен бір шықырын айтайын. Мен ұнамаған жері, өткен мен бірінші рет крокодилдің етін жедім. Ана жерде деген енді... Енді эмоциямды көрсеңіздер, мен ән жерде жыладым да. Жақсы ғой? Бұртыңды иісі бар ма, не еді оңамар? Қатты ғой жәк. Тауық қақсайды. Тауық қақсайды деп айтқан ғой бастамаған деп. Саған білесің ғой, айтпай қойыншы. Тауық түкіне деп, өзімше алып, ауызыма салып жүрген ғой, экрай түсіріп атыр ғой. Салып, шайна алмайым,
эмоциям до такой степени ужасный болғаны. Мен өзім ойлаған жоқ мандай дәм болады деп. Анжерде деген бәрі шықты ғой аузымнан. На экране прям вот это все вылезло. Я говорю, мен жемеймін. Жаңа Индиядағы бала бәрі. Жоқ, Индияда потом ол Индия. Индия потом болды. Ол самый лучший момент даже. Сосын маған тағы да жейсің дейді ғой. Біз түрмей қалдық. Же деп. Сөйтіп мен Анжерде жылаймын. Жемей-ақ қояйыншы деп жоқ жейсің дейді, соның бәрін сол неден бағдарламадан көресіздер. Яғни өтірік алдау жоқ ол жерде, өтіріктен талқынетін жесіп алу деген. Бәрі шынмен шынайы болады. Осындай бағдарлама жақсы көремін жалпы. Көрермендер білмейді ғой, жеді ме жемеді ме, шынымен де жеген екен. Нұрлан, мен саған еще басқа әңгімесін айтайын. Мен біз вообще қазақ қыздар, мен өзімді айтып кететін болсам, бізге айтқан ғой, ойбай көлігіңді былай жауып отыр, бүйтіп лишне не улыбайся, там өзіңді ұста деп үйреніп қалғанбыз ғой. Божыраға барған кезде, Божыраны енді білесіздер ғой, Маңғыстау облысында әдемі қандай. Сол жерге келген кезде, ананы көрген кезде мен көзімнен жас шығып кетті. Сосын болғаннан кейін съемка, мен барып айтамын да продюсерге, Анжерді алсаңызшы жылап жүрген, ертең айтады нағаш актриса өтірік жылап жатыр деп, деп айтар десем, жоқ жынсыз, ну сен ойнап айтасың ба, осы бағдарлама осындай шындылықпен, шынайылықпен әдемі. Біз осыны қою керекпіз. Осындай жерлерді сен жылаған, күлген, шындаған. Маған крокодил қалдыра ма? Соны қалдырады шығар, енді көреміз бағдарламада. Монтажды қалай жасайтын. Потому что андай эмоция кезінде өзіңді ұстай алмай қаласың да, кейбір нашар сөздерді айтып жібересің. Эмоциядан болады ғой енді, ол ғаниға тіркесті зат дей ма? Иә, мен эмоциям болғанда кәдімгі уже молодец. Сосын әр выпуск қосылғаннан кейін кәдімгі эмоциям бересің. А ол қазір көріп тұрсыз ғой, ептеп сіздердің де бастарыңызға мінейін деп бара жатырмын деп. Сонымен өзіміз отқан деп отыр ғой. Жарайды. Айта берші. Мен сөйлей беремін. Жоқ, сен сөйлей бер. Ұят екен, көп сөйлей беру. Сондай бағдарлама өзі бастайсың да аяқтамасаң да болады. Крокодил туралы қосуға бола ма? Болмайды ау, бола ма? Болмайды ау. Мехикада ма? Қоса берсін, болады екен. Иә, қайда болады? Қазір. Мен сені көрген жоқ, мен сені только стартовыйда и соңында қайтар кезде көремін. Бір бірлеріңіз көрмейсіздер ма? Вообще көрмейсіз. Бір-бірлер бутылка. Біз көрмейміз бір-бірімізді. Жай стартовыйда сосын соңында бөлінеміз ғой, болды. Иә, екі команда кетті. Бір-бірлер бутылканы мен крокодилдің қасына тығып кеттім. Ана $100 бар ғой, крокодилдің қасында кәдімгі сен білмейсің. Айтпаймын, қай қала. Сен білмейсің, бар дейді, жынсыңдар ма, ана тура қасында тұр ана крокодил. Ойынсыз айтып тұрмын. Ана мойма дегенге сен бардың ба? Тірі ма, тірі? Тірі крокодил. Еще айтады, айтамын, анда бір крокодил ма? Бір крокодил. Екеуі, бірі қыз бен жігіт. Иә, бір крокодил. Шығып жатыр дейді. Ол деген магазиннан алып келеді. Елдің бәрі таниды. Тамақ лақтырады, аналар біледі, ана крокодилдер біледі, кеп тұрады сонда. Тамақтандырады, иә, тамақ жеуге. Завтраққа. Сен давай жақында бар. Мен сені мына жақтан да түсіріп отырамын, қорықпа деп. Өзі бармайды. Иә, жақсы емес пе деп. Психолог трубкасын алмайды. Сосын біз, мен айтамын, онда айтып қояйық, ответственность не несем. Ана қазір мен салдым, реально бутылканы крокодилдің қасына салдым мен. Крокодилдің қасына. Қазір біреу алып кетіп, ана крокодил оны жеп қойып сосын. Ата-анасы ренжиді. Иә, жоқ, ата-анасы ренжиді. Мен неприятно қояйын. Крокодил жеп қойса, неприятно. Крокодил парашюттан қойса. Ответственность айтып қой керек. Администрация Орел и Решке ответственность не несет деп айтайық онда. Өйткені қалай, мен өзім қорқып тұрмын ана жақта. Салдың ба енді соғылап? Салдым, иә. Қай жерге қойдыңыз? Қаңғаласы деп, координатысын деп жіберді. Ол қаланы өздеріңіз айтасыздар ғой эфирде. Сосын өйткені бүкіл Таиландты іздемейді ғой, қала болды ғой. Таиландта емес ол. Ақыры сөйлемейтін дүниені қолға алайық. Ақыры бұл ойын, отырма ойын шарты жақсылап камераға қарап жайғасып алыңыздар. Ол жерде ойын шарты, ақыры бірге қаншама сапарлас болдыңыздар, бір бірлеріңіз жақсы танып үлгерген сияқтысыздар. Ананы айтпа, мынаны айтпа деп отқан қарағанда, демек жақсы бір бірлеріңізді түсіне аласыздар. Ойын қарапайым, TikTok желісінде өте танымал. Кім мынандай, кім қандай дегеніңіз тек көздерің жұмып саусақ арқылы ғана. Тамаша, 2 минутта айтып болдым. Иә. Ойын 1 минут. Түсіндіру 2 минут. Қазір көзімізді жабамыз, иә. Кеттік. Қазір нұрламыз өтіп кетсін. Музыкамен. Айтер. Кеттік. Көзім жұмамыз. Түсірілімге көп кешігетін кім?
Бірдеңе ұмытып кете беретін кім? Жоспар бұзылса шу шығарып қорқатын кім? Паника жасайтын дейді, паника жасайтын. Кімнің киімге талғамы жақсы? Кім көп ұйықтайды? Кім тез ашуланады? Дауыс шығарып күле берсеңіздер болады. Кімнің жолы болғыш? Жолы болғыш? Болғылай? Осы программада, да? Бай болу ойнайды. Иә. Карточка кімде болды, банк? Жақсы карточкалар осы да болды. Менде. Ойбай, айтып көп. Тамақ кім көп жейді? Крокодил кім көп жейді, деп шығады. Кім ақша көп жұмсайды? Кім үздік жүргізуші? Сіздерге сәттілік тілейміз. Бағдарламаның көрермендері көп болсын. Және тағы да қызықты жобаларыңыз көп болсын. Осы бағдарламада жиі кездесейік. Енді біз бағдарламамыз ойын сауық бағдарламасы. Үлкен ойынға шақырамыз. Сонымен салтанат бізге төрге жайғасқан үш бірдей тележүргізушілер, саяхатшылар. Бөлмейін сіздерді, мына жаққа тұрайын. Саяхатшылар, иә. Көп елді қонақ, көп елді араладыңыздар, көп елді қонақта болдыңыздар. Сонда не істейміз, Дәулет? Иә, бұл жерде мен ойлаймын, көп елдің астаналарын жатқа білесіздер. Солай ма? Осы сұрақты қоймаса екен деп отыр едім. Ештеңе қылмайды, ештеңе қылмайды. Тек қана кім бірінші оперет сол? Болгария. София. София. Нигерия. Нигерия, Нигерия. Нигер. Абиджу, Аджубу, Абуджу. Аджара Гуджу. Абуджа. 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 Португалия. Лиссабон. Марокко. Айтса бірдеңе. Екі дейкі. Бірінші айта сал, біз иә дейміз. Қазығұртта сондай жер бар. Иә. Айтпаймын. Рабат. Рабат. Сенегал. Қиын елдер айтасың. Сенегал, Сенегал, анау Париж, Дакар, Дакар. Дакар. Иә. Куба. Қалай Кубам білмеймін. Үмітсейін. Гавана. Иә. Гавана. Мексика. Екі де төрт. Мехико. Біріккен араб әмірліктері... Дубай. Қой? Катар. Жоқ-жоқ. Доха. Объединен арабский эмират, столица. Столица. Абу-Даби. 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 Непал. Непал. Непал қандай еді? Непал. Тирана и Напал. Тирана. Жоқ, Тирана ол. Непал. Непал. Катманду. Кеттік дәші. Катманду. Доминикалық республика. Болдық қой. Доминикан, мен болған жоқымын. Айта беріндер енді. Салта деген сияқты. Ой, Сан Диего, Санта. Санта. Сантасы бар, наверное. Санта, қалай, ой, болды қомыш туда бірінде. Санта Клаус. Санта Доминго. Санта Доминго. Йордания. Сәне отыр тұрсы, екен батыл. Синоним ол. Аман. Аман. Аман есен. Аман есен. Аман. Катар. Доха. Доха. Перу. Перу білеміз. Перу, Перу, Перу. Лима. Лима, Лима. Біз Лима, сонда бару керіп қойдық қой, Лима. Иә, иә. Әзербайжан. Баку. Баку. Ирландия. Ирландия. Дублин. Дублин, да. Панама. Панама. Румыния. Бухарест. Бухарест. Бітті. Ойын шарт қиын емес. Мынау, пинг, қалай еді? Пинг. Понг. Білмеймін. Пинг-понг. Пинг-понг. Шары жерге түспеу керек. Иә. Байерда ойыншының аты қандай еді? Фринг-понг. Осы түсірсек те ана линияға түсіру керек қой, иә? Иә. Өз аймағыңызды қорғайсыз. Кеттіңіздер. Екі үш жігіттерден бастайық. Вау. Давай. Оһо! Бірден нөл. Әкес. Бірден нөл. Бірден нөл. Бірден нөл. Бірден нөл. Келесі. Ал, пас сізге кеттік. Давай, давай. Дай пять. Где ноль? Сонда мен секіруім керек. Не қатты ойынға кірісіп кеттім. Приз бар ма? Жоқ, приз болса секірейін. Жоқ, жоқ, жақсы. Адамша ойна екен, адамша. Мен не напады на красоту, иә? Ол дұрыс, солай болу керек. Әдемілікке ойнаймыз. Орел ойнышқы сияқты шынайы болу керек. Кеттік ал. Осында. Неше, саналы ма? Екіде бір, кеттік. Олай, бер, пас. Красавчик, әртіш! Аут! Сонда, мұнаға кетсе де саналы ма? Аут! Неше бір, неше кен өнеміз? Жетіге дейін, онда жетіп, подача. Ой, бірге! Биде!
аямайды адам. Тамала, тамал, шоу болсын, шоу болсын, бағдарлама болсын, жауап асланды, жоу сұралы. Берге байшы жүрді. Давай, шоу болсын, адамша, ойнек әдем болсын. Давайте, онда шынай ойнек, а? Давайте, төртте бір, шынай ойнек. Төртте бір? Қанша, қамбат қолай не отырма, бесті. Ойнаймын ба? Шынай ойнайын онда. Перегровка. Перегровка. Шынай ойнаймын біз. Перегровка, шынай кет. Үлкен теністе дауыстар шығармаймыз. Айдем ле. Охо! Алтыда бес. Алтыда төрт. Алтыда төрт. Айдем болсын ша, айдем. Айдем ойнек. Алтыда төрт. Эфирге бола. Сендер бір-бірін донатпайсыздар ғой деймін. Тек қазір тұрам. Не ойынса, бұл бағыр. Бұл бағдарламадан кейін арласпай кетті жас. Бас. Құр. Болды, келесі де бес. Нажақ, қонақтар жеңді. Құр. Ой, Стас, секен. Керемет ойын ғой, ел. Кім тапқан ма ойын? Біз шынай бағдарлама. Арел Ирес шынай ма? Бізді де шынай болды. Жетіде алты жеңіске жеткен ғани және қолай. Ой, Астайонша! Тамаша, күшті ойнадыңыздар. Вообще, ризамын сіздерге. Ой, өмірінде бірінші рет керемет ойын екен. Принципі жоқ ойын ойнатып отырмын. Күшті ойын болды. Тамаша, құралай ғане сіздерге көп-көп рахмет. Осы студияда жиі кездесіп тұрайық. Бағдарламаларыңыз құтты болсын. Көрермендері көп болсын. Бағдарлама, дұрыс. Арел Ирешкі ғой әзірге. Тақырып көп қойымды. Тамаша, осы студияда жиі кездесіп тұрайық. Рахмет. Рахмет.